Өзбектер Қазақстанның астығы, еті мен сүтіне зәру. Осы елдің үкімет басшысы Абдулла Арипов Қазақ елінің премьер-министрі Асқар Маминмен кездесуінде осылай деді. Тараптар бүгін Үргеніш қаласында келіссөздер жүргізді. Алашапандағайын Қостанай облысымен қоян-қолтық жұмыс істеуге әзір екенін жеткізді. Асқар Мамин осы жерде екінші өңіраралық ынтымақтастық форумға қатысып, сауда-экономикалық, инвестициялық, ауыл шаруашылығы, көлік транзит, су энергетика, тоқыма өндірісі, көлік құрастыру, туризм, экология және қаржы технологиялар сынды сан саладағы күрмелі мәселелер талқылады. Бұл ретте Шымкенттегі оңтүстік арнайы экономикалық аумағында жеңіл өнеркәсіптің қазақ-өзбек кластерін құру ұсынылды. Сонымен бірге Түркістан, Ташкент, Самарқан, Бұқара облыстарындағы туристік аумақтар бойынша алтын шаршы бағытын ашу туралы идеяны ортаға салды. Форум барысында тараптар жалпы құны 500 миллион ақш доллары болатын 22 құжатқа қол қойды. Двусторонняя торговля между нашими странами превысила показатель в 4,1 миллиарда долларов США. Екі ел арасындағы сауда-саттық бүгінде 4,1 миллиард ақш долларынан асты. Биыл бұл көрсеткішті 5 миллиардқа дейін жеткізу жоспарда бар. Ол үшін екі мемлекеттің қауқары жеткілікті. Ал алдағы уақытта алыс-беріс көлемі 10 миллиард долларға дейін жетеді деп отырмыз. Өндірістік процестерді біріктіру бойынша біраз жетістіктерге қол жеткіздік. Қазіргі уақытта көлік құрастыру, құрылыс материалдарын өндіру, агроөнеркәсіп бағыттары бойынша бірлескен жобаларды табысты жүзеге асырып жатырмыз.